Маңғыстаулықтарда референдумға белсенді қатысуда. Өңір тұрғындары таң алаңнан өз сайлау учаскелеріне барып дауыс беріп жатыр. Облыста барлығы 230-дан астам референдум учаскелері жұмыс жасауда. Маңғыстауда референдум өткізу үшін 230-дан астам участке ашылды. Барлық участкелер таңертеңгі сағат 7-де жұмысын бастады. Өңір жұртшылығына бір ғана сұрақ ұсынылады. Тұрғындарға «я» немесе «жоқ» деп дауыс беру мүмкіндігі берілген. Маңғыстауда референдумға қатысуға құқығы бар барлығы 405662 азамат тіркелген. Оның ішінде 148979 тұрғын Ақтау қаласында. Облыс әкімі Нұрлан Ноғаев өзінің дауыс беру құқығын пайдаланды. Аймақ басшысы нөмірі 31-ші учаскеге келіп өз дауысын берді. Айта кетейік, аталмыш учаскеде 1680 адам бар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың азаматтық қоғамды әрде дамыту жөніндегі берген тапсырмасына орай бұл қазіргі таңда әр қазақстандықтың биліктің атқарып отырған ісіне араласуына мүмкіндік береді. Және де биліктің әр тармағының өзінің өкілеттіліктерін айқындап, алдағы уақытта қоғам мен биліктің арасындағы әр азаматтың өзінің азаматтық құқығын іске асыруға мүмкіншілік беретін референдум. Қазіргі сәтте Маңғыстауда 96000-нан астам адам дауыс берді. Бұл сандар әр минут сайын жаңартылып отырады. Ернұр Изимов, Айбар Шаликерова, Мұқағали Нұрдаулетов, Фарида Ахатова, ТДК Қыр екі телеарнасы, Маңғыстау облысынан.